Құрметті менің тыңдармандарым, арнама қош келдіңіздер. Гүлдер сыры. Зейнеп Серқатқа хабарласып, мектепке келуін айтты. Ал Зейнеп қыздарға ата-аналарын келмей тұрып, екеуің бір-бірлерінен кешірім сұраңдар деді. Елкем болса кешірім сұрамайтын айтты. Аксель де мен де одан кешірім сұрамайым деді. Ал сол кезде Зейнеп жарайды деп үндемей қоя салды. Ал Түләй болса Ревика әпке ақырын шаршап қаласын деді. Жоқ, Түләй, ақшасын алған соң адал еңбекпен маңдай термен істеу керек деді. Сол кезде жиһаздар келе бастады. Ал оны Ревика көріп, бұл қандай жиһаздар? Түләй, бай болса мына қымбат жиһаздарды, егер бай болса бұл ауданда не істеп жүр деді. Білмеймін деді өтірік Түләй. Сол кезде үйге Берак кіріп келді. Оны көрген Ревика қатты ашуланды. Сен мұнда не істеп жүрсің деді. Не, бұл жерден үй алуыма болмай ма? Мен осында тұрам деді. Дұрыстап тазала деді. Ал сол кезде Түләй ештеңе білмейтін айтып ақталды. Ал Серқат мектепке келді. Елкейім Аксельді өзіне тесіліп қарағандықтан ұрып жібергенін айтты. Ал сол кезде сыртқа шыққанда Тибет келіп тұрды. Тибетті көрген Серқат қатты ашуланды. Сен мұнда не істеп жүрсің деді. Ал Зейнеп Тибетке мен сізге сәл кешігіп келіңіз деп айтқан едім ғой деді. Ал Зейнеп Серқат мырза, егер ашуыңызды басқара алмайтын болсаңыз, бұл жерден кетіңіз деді. Ал Серқат болса кетіп қалды. Үйге келген соң Серқатқа адамдары хабарласып, Берактың Зейнептің ауданынан үй алғанын айтты. Сол кезде Эбру да Зейнепке хабарласып, ана Берак деген біздің үй жақтан үй алып, оны анама тазалатты депті. Ал Севем ханым Жиһанға азыраға психотерапия таптың ба деді. Апа, сіз оны неге қайта айта бердіңіз деді. Жай азыраға қамқор бол деп айттың дейді. Ал Жиһан болса азыраға келіп айтты. Азыраға тест көр, мүмкін бүгін тура кеп қалатын шығар деді. Ал Азыра оны жақтырмады. Жиһан болса оған махаббат, мейірім көзбен қарады. Ал Омар болса Мұстафадан, яғни әкесін өлтіргені сол деп күмәнданады. Ал ағасы сен дұрыс ойламайсың деп Омарды басты. Осы кезде Түләйдің есігін қаттырақ ұрған Эбру, Түләй, сен не істеп жүрсің? Анама Берактың үйін әдейі тазалаттың ба деді. Ал Түләй болса, жай мен оны білмедім деді. Сен білдің, осы кезде өтірік айтпай-ақ қой деп Эбру қатты ашуланды. Ал Зейнеп пен Серқат Берактың үйіне келді. Сен менің әке-шешеме тиісуші болма, менде шаруаң болса да әке-шешеме саусағың тимесін. Мен сені аямайым деді. Ал Серқат болса Беракқа, Зейнептің әке-шешесіне осыдан бірдеңе істейтін болсаң, ісім сенімен болады деді. Таңертең Эбру Зейнепке хабарласып, қайырлы таң қалыңдық, қобалжып жатсың ма деді. Қандай қобалжыған деді. Сен бүгін қағаз жүзінде болса да Серқат мырзаның әйелі боласың ғой деді. Таңертең Зейнеп Серқат мырзаға мен азанда бірінші кадерге барам, одан кейін мектепке, одан кейін неке қиюға сол жерде жолығамыз деді. Ал Берак болса Тибетке хабарласып, Тибет, сен мені ғашығым деп таныпсың. Енді маған Зейнептің ата-анасына көрсету керексің деді. Ал Тибет болса мен сенен құтыла алмайтын болдым ғой деді. Ал Эбру болса қонақ үйге жұмысқа тұратын болды. Анасы қызым жұмыс таптың ба деді. Жоқ апа, мен қонақ үйге қайта жұмысқа барам деді. Мен саған ол жерге барма деп едім ғой деді. Ал Эбру болса, апа, жұмыс тапқанша мен сол жерде істей тұрайыншы, Жиһаннан аулақ жүрем деді. Сол кезде әріп шығып, Ревика, не болды? Белің ауырып қалды ма? Мен саған қазір маза келем. Өзіңше үй тазалайын деп қоясың ғой деді. Ал Зейнеп Кадерге барды. Кадер, сен сәл шыдай тұр. Мен сені бұл жерден алып кетем. Сен үшін не істеп жатқаныңды білмейсің ғой деді. Сен маған ана боласың ба деді. Иә, мен сені асырап алам деп Зейнеп Кадерді құшағына қысты.
Ал жан болса Серхатқа, Серхат бүгін көңіл күйің жоқ қой. Бүгін сен неке қиятын адамға ұқсамайсың ғой деді. Зейнептің сенде көңілі бар ма деді. Зейнептің менде көңілі жоқ. О да 3 жүрек болса да біреуінде маған бермеймін деп айтқан деді. Ал Эбру қонақ үйге келді. Сол кезде алдынан сүйреп шығып, Эбру сен жұмыстан шыққан жоқ па едің деді. Жоқ, мен жұмыстан шыққан жоқпын, оны кім айтты деді. Анаң айтты ғой деді. Анам дұрыс түсінбеген деді. Ал Шихан болса есіктің сыртынан қарап, оған гүл жіберді. Ал Эбру болса қатты қуанып жымия қарады. Ал Түлайға азыра келіп, неке кәмпиттері келді ме деді. Я келді міне деді. Ал сол кезде Мұстафа да келді. Ал Түлай мен шай әкелем дегенде азыра Түлайды тоқтатып, телефонды алып кел, болмаса алдыңғыдай мені бопсаларсың деді. Ал Седеп жаңа келіп, ас болсын деді. Қайда барасың шырттай боп деді. Бір жұмыстарым бар еді деді. Кімнің неке қиюына барасың деді. Шай, ол туралы білмей ақ қой деді. Ал әріптің жұмыс істеп жатқан жеріне Тибеттің адамдары келіп, оның тауып жатқан нанын, яғни арбасын, быт-шытын шығарып кетті. Ал Зейнептің некесін қиюға барлығы жиналды. Ал Серхат ол кезде кештеу келді. Серхат пен Зейнептің некесі қиылды. ЗАГС адамы енді әйеліңіздің маңдайына сүйіп қойыңыз деді. Сол кезде екеуі қол алысып қойды. Сол кезде Зейнепке анасы хабарласып, Зейнеп қызым, әкеңнің жұмысында бірдеңе болды, үйге кел деді. Ал Әріп болса қатты уайымдап, бұл болмады деді. Ал Рейвика болса ештеңе де болған жоқ деді. Мұстафа, әке ол біздің таныс адамдар емес пе деді. Жоқ балам, танымаймын деді. Ал Омар болса Мұстафаның үйіне келіп, Мұстафаға сен менің әкемді өлтірдің деді. Жоқ, мен сенің әкеңді өлтірген жоқпын десе де көнбеді. Сол кезде Зейнеп шығып, аға, не болды? Жібер ағамды деп жатқанда Омар пышақты Зейнепке сұғып алды. Үйдегі адамдардың барлығы шығып, Зейнеп, не болды деді. Фильмнің жалғасы бар.